Сонымен бүгін мәжіліс қабырғасында, парламент қабырғасында қызу талқыға түскен тақырыптардың бірі бұл Еуразиялық қайта сақтандыру компаниясын құру туралы келісімді ратификациялау туралы. Енді бізде мобильді студиямызда қонақта Темір Қырықбаев Базарбайұлы мәжіліс депутаты. Темір Базарбайұлы, енді Еуразиялық сақтандыру деген кезде сәл енді бұның ауқымы кең сияқты. Сақтандыру деген кезде енді түсінікті. Бұл бізге қандай жеңілдіктер береді? Енді осы мүше бес ел, яғни Қазақстан, Ресей, Беларусь, Армения, Қырғызстан жаңа үлестерін айтып өтті. Ең көп үлес бұл тұста Ресейде 45% екенін айттық. Беларусьта 30, Қазақстанда 20, Армения мен Қырғызстанда сәйкесінше 2-2.5% төңірегінде. Бұл енді бұл дегеніміз не? Бұл Еуразиялық қайта сақтандыру дегеніміз не? Және бұл бізге не береді? Енді менің түсінуім бойынша, бұл тауарын экспортқа шығаратын, яки осы елдерге экспортқа шығаратын кәсіпкерлердің тауарын сақтандырып қою мәселесі. Енді сіз осыны ашып түсіндіріп айтып берсеңіз. Иә, рахмет сұрағыңызға. Мен сізге ашық түсіндіріп айтып берейін. Бұл енді біздің кәсіпкерлік не алып келеді деп отырсыз ғой. Сіз өзіңіз кәсіпкер ретінде мынау өнімді өндіріп, мына экспортқа зат шығаратын болсаңыз, сол затты мына Ресей мемлекетіне, болмаса Белоруссияға, болмаса Қырғызстанға апаратын болсаңыз, сіздің затыңыздың көлемі ауқамды алатын болса, 100 миллион теңге тұратын болса, сол затты сіз барып, мына біздің қазақ экспортқа барып сақтандырып, қазақ экспорт мына Евразиялық қайта сақтандыруға сақтандырып береді. Сізге айтады, бұл затыңыздың тұрақтылығы 100 миллион теңге, сіз бұл затыңызды жібере берсеңіз болады деп. Сіз экспортқа затыңызды жібересіз. Ол жақта жаңағыдай алдыңғы уақыттарда болған Ресей мемлекетіне жіберген біздің кәсіпкерлердің экспортқа жіберген заттар жоғалып кеткен уақыттар да болған. Жиі болып тұрады. Сол мақсатта бұл құрылып жатқан нәрсе жалпы айтқанда. Ресей мемлекетіне сіз затыңыз жібересіз, ол затыңыз барады, оған сізге сақтандырып жасап береді. Егер де Ресей мемлекетіне сіз затыңыз жеткеннен кейін ол жақтың кәсіпкері сіздің затыңызды сатып алатын болса, ол кәсіпкер сізге айтуы мүмкін. Сіздің затыңыз 100 миллион теңге тұрады. Сіздің затыңыздың 50 миллион теңгесін мен сізге берейін. 50 миллион теңгесін қайттан бір екі айдан кейін төлеп берейін деп. Оғанда мынау Евразиялық қайта сақтандыру компаниясы сізге сақтандырып береді. Егер де ол төлемей қойған жағдайда, осы компания арқылы қаражатыңызды аласыз. Осындай. Одан кейін тәуекелдерге де үлкен жою мақсатында көмек береді. Темір Базарбайұлы, бұған дейін заңмен реттелген еді ғой бұл дүниелер, иә? Енді бұны қайта қараудың қандай енді қандай мақсаты бар ма, енді түсінбедім мен. Енді бұған дейін барлық заңмен реттелгенін біз жақсы білеміз. Енді осы қайта қарағанмен, қайта сақтандыру мәселесін реттегеннен кейін бұл проблемалар түбегейлі жойылады деген сөз бе? Жоқ, енді әрине бұл алдын қайта қаралғанда осы қазір мына бес мемлекеттің ішінде енді айтып отырмыз ғой, Армения, Қырғызстан, Беларусь, мынау Ресей мемлекеті, Қазақстан деп. Бұның қазір төрт мемлекеттің президенті қол қойды, біз ғана мына заң қабылданса ертең қол қойылады. Бұл нақты осы Евразиялық қайта сақтандыру мәселесі бүгін талқыланып, бүгін шешіліп жатқан мәселе. Яғни егерде барлығы реттелсе, бұндай проблемалар, бұндай барьерлар болмайды. Әрине болмайды. Өйткені мынау жаңа айтып жатсыз ғой өзіңіз, мына Ресей мемлекеті 45% жанды қаражаты, біздің Қазақстан мемлекетіне жанды 20% үлесін қосып отыр. Сол қаражаттың бәрі мына товар оборот деп айтады ғой мынау. Сол товарлардан түскен ақшадан осы мына бес мемлекеттен құралған мынау қордың ақшасынан осы кәсіпкерлерге төленетін болады. Жақсы, енді бұл тұста осы мәселе төңірегінде қандай проблемалар болуы мүмкін тағы да? Енді жаңа біз білеміз, осы бес мемлекетте енді осы шекара маңында, яғни тауарда сатып алу, жаңа алыс-берісте шикіліктер әлі де болса бар. Енді бұл мәселе бойынша проблема болуы мүмкін. Біз енді әрине қазіргі таңда мен өткенде бұл бойынша да мәселені көтердім. Өңірлерді аралаған кезде мына біздің қазіргі былтырға қарағанда биыл мына бидайдың бағасы өте төмендеп кетті. Өйткені мына қазіргі мына халықаралық дағдарыс болған жағдайда мына Ресей мемлекетінің бидайлары басқа экспортқа шықпай қойды да, біздің Қазақстан кіріп кетті. Осы мақсатта біздің бағамыз төмендеп кетті. Осы тиісті министрліктер осы бойынша жұмыс жасау керек, қадалу керек. Өйткені мына басқа мемлекеттердің көп заттары бізге кіріп кетпеуге соған жұмыс жасау керек деп ойлаймын. Сонда проблема. Жақсы, түсінікті. Темір Базарбайұлы, уақыт бөліп сұхбат бергеніңізге көп рахмет. Енді бүгін бірінші, екінші отырыс, демалыстан кейін қандай өзекті проблемаларды талқылаймыз деген, қандай сауалдар, депутаттық сауалдар жолдайсыздар, бұйырса.
өңірлерді аралап келдік деп отырсыз. Біздің енді өңірлерде мынау қазір президентіміз мынау мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Кемелұлының өзі айтқандай нақты мынау су мәселесі бойынша мынау үлкен магистрал каналдар бар. Біз мынау оңтүстік өңірлерінде Түркістан облысында, Шымкент қалаларында, мен өзім Түркістан облысында бір мандаттықта түскен екен, сол жақта үлкен-үлкен каналдардың мынау Өзбекстаннан келетін суларында проблема көп. Осы союз кезінен бері бізде ремонт жасалмаған. Астында жаңағыдай келген судың бәрі 60%, 50% жерге сіңіп кетіп баратыр. Осы бойынша сауалдарды көтеремін деп отырмын. Жақсы, көп рахмет, Темір Базарбайұлы. Қымбатты көрермен, біздің мобильді студиямызда болған Темір Қырықбаев Базарбайұлы. Бұл біз Еуразия сақтандыру, қайта сақтандыру, еуразиялық қайта сақтандыру мәселесін талқылаған болатынбыз.